Жер дүниенің патшасы Сүлеймен пайғамбар бір күні кірпі мен қарғаны шақырып алып, екеуіне мынадай бұйрық береді: Қарға, сен бір түнде жер дүниені аралап, даусы ерекше керемет сайрайтын құс тап. Оны үйдің бас жағында тұрған қапасқа отырғыз. Таң атқанда бұл құс мені сайраған даусымен оятатын болсын. Ал кірпі, сен дүние жүзін тінтіп, маған бір жұмсақ нәрсе тап. Бұл нәрсені әкеліп, дәл менің жастығымның үстіне, бетіме жақын қой. Құстың сайраған даусына оянып, қапасқа қарай бұрылғанда, бетім сол жұмсақ нәрсеге тиетін болсын. Қарға дамыл таппай, көп жерлерді аралап, құстардың сайрағанын тыңдайды. Бірақ оған ешбір құстың сайрағаны ұнамайды. Қарғаның ойынша, бұлбұл, сандуғаш сияқты басқа да құстар жағымсыз сайрайтындай көрінеді. Даусы жақсы құсты таба алмаған байқұс қарға: «Енді мені өлтіретін болды ғой», – деп қайғырады. Іздеуден шаршап шалдыққан қарға таң ата балаларын бір көріп, амандасып кетейін деп ұясына қайтады. Анасын көріп, аш балапандар шиқылдап қарқылдай бастады. Балапандарының қарқылдағаны қарғаға сондай жағымды, нәзік естіледі. Бұның қасында бұлбұл, сандуғаштар әлде қайда жаман сайрайтындай көрінеді оған. Іздегенін тапқан қарға қуанып, балаларын әкеліп, Сүлейменнің қапасына отырғызады. Кірпі түні бойы дамыл таппай, жердің жүзін кезіп, жұмсақ нәрсе іздейді. Іздесе де таба алмайды. Бұл да әлі құрып, шаршап, үңгіріне қайтып келеді. Кірпі анасын сағынып, алдынан шыққан балаларын құшағына алады. Кірпіге балаларының денесі сондай жұмсақ болып сезіледі. «Жер бетінде менің балаларымнан жұмсақ нәрсе жоқ шығар», – деп ойлайды. Кірпі уақыт оздырмай, балаларын Сүлейменнің жастығының үстіне әкеліп қояды. Таң атады. Қарғаның балалары қарқылдап шиқылдай бастайды. Сүлеймен: «Бұл не?» – деп қапасқа қарай бергенде, бетіне кенектер кіріп кетеді. Қараса, қапаста қарғаның балалары отыр, жастығының үстінде кірпінің балалары жатыр. Сүлеймен ашуланып, қарға мен кірпінің бастарын алуға жарлық береді. Кінәлі болған кірпі мен қарға: «Дат, тақсыр», – Датымыз деп бар. сұрайды. Сүлеймен даттарын айтуға рұқсат береді. Олардың айтқандарын тыңдаған Сүлеймен ойға батады. «Әркімге өзінікі балдан тәтті, оттан ыстық, күннен жарық, мамықтан жұмсақ болады екен», – деп, қарға мен кірпіні босатып жіберіпті.